Саламатсыздар ма оқушылар? Отырыңыздар. Так, балалар, бізде сабақты бастамас бұрын барлығымыз шаттық шеңбер жасайық. Ортаға келіңіздер. Сабақты бастамас бұрын психологиялық ахуал жасап алайық. Бір-бірімізге жақсы көңіл күй сыйлайық. Сырым, мен саған бүгінгі сабақта тек қана жақсылық тілеймін. Қалғандарына сен. Ажыл, мен саған бүгінгі сабақта көңіл күйің көтеріліп тұрғанын тілеймін. Игорь, мен саған осы сабақта сәттілік тілеймін. Алла, мен саған осы сабақта жақсы көңіл күй тілеймін. Энджи, мен сабақта осы сабақта жақсы қатыға тілеймін. Жақсы. Осы сабақты түсінбейді. Осы сабақты танып білуді тілеймін. Мен саған осы сабақта сәттілік және де жақсы көңіл тілеймін. Саған осы сабақта мен саған жақсы көңіл күй тілеймін. Ағай, мен сізге осы сабақта тек қана сәттілік тілеймін. Жақсы, өте рахмет. Так, балалар, қазір үй тапсырмасын істедіңіздер барлығыңыз, иә? Жақсы. Қазір мына қол шатыр әдісін пайдаланып, біз үй тапсырмасын тексереміз. Мен айналдырамын. Әр бала өзінікін ұстайды. Содан кейін сол сұраққа жауап бергеннен кейін ғана орынға отырады. Және де қағазды лақтырмаймыз, жақсы ма? Қағаз сендердің топқа бөлінуі, қай топта болатындарыңды шешеді. Жақсы. Таңдай берейік пе? Ал ұстандар. Мен Жақсы. Қалғандары? Жақсы. Енді тартып алыңыздар. Үзіп алыңыз, барлығыңыз. Үзіп алыңдар. Аха, жақсы. Болдық ба? Жақсы. Кімге алып қойдыңыз бізде? Жақсы, осы енді қолдарыңызда қызыл топ, олар мына жақта. Сіздердің топтарыңыздың аты вирус болады. Вирусология болады. Қызыл карточкасы бар мында келеді. Қасылдар оң жағына барады. Ол екінші топ. Сіздердің топтарыңыздың аты бактериофаг деп аталады. Тез ауызға қойып. Жақсы, енді үй тапсырмасын тексерейік. Үй тапсырмасы сіздерге сұрақтар берілген еді. Сол сұрақтарға жауап беру керек еді. Жақсы, Ибрахим баста. Сұрақ қандай? Тұрамыз. Так, сұрақтарында қағазды оқи қой. Бірінші. Бактерияның негізгі формуласын айтамыз. Аха, қандай формулары бар? Бактерияның қандай формулары бар? Неше түрі болды? Таяқша тәрізді. Таяқша тәрізді. Шарап тәрізді. Генис спиралды. Жақсы, келесі. Вирусология тобына сырым сұрақ оқимыз. 17-ші ғасырда алғаш бактерияны байқаған ғалым Антоний ван Левенбург. Жақсы, отырады. Келесі, сіздерде Ақжол. Спора тәжірибесіндегі бактериялар өздерінің қолайсыз жағдайда не істейді? Қолайсыз жағдай болған жағдайда бактериялар спора түзеді. Жақсы, молодец. Келесі, Азиза. Биотехнологияның басты мақсаты. Менің ойымша, биотехнологияның басты мақсаты ол өзінің күштерін жаңа түрлерін жүйеде жануарлардың жаңа тұқымдастарын олардың. Жақсы. Келесі, Айсу, сізде? Бактерияларды зерттейтін маманға айтады микробиология. Жақсы, отырады. Еркежан, сізде сұрақ қандай? Бактериялар қандай өнеркәсіпте кеңінен қолданылады? Бактериялар өнеркәсіп кеңінен қолданылады, сүт қышқылдары, және май қышқылы, сосын айран қышқылы. Не жасайды сонда? Сүт өнімдері, сүт өнімдері. Жақсы, отырады. Келесі, бізде Інжу. Бактерия термині қандай мағына береді таяқша? Бактерия термині қандай мағына береді таяқша? Жақсы, отырады. Келесі, Алуа. Антибиотик пен антисептиктің айырмашылығы. Антибиотик бактерия жойады, ал антисептик инфекция жойады. Жақсы, отырады, молодец. Соңғы сұрақ бізде 6-ші. 6-ші оқу ғой? Тұрамыз. Бұлар сүзек, тырысқақ, туберкулез, сібір жарасы, оба
жақсы, жарайсыздар болды. Ал енді біз бүгін келесі сабақ тақырыбына көшеміз. Сабақтың тақырыбы вирустар, жасуша құрылым иелері, вирустардың құрылыс ерекшеліктерін бүгін қарастыратын боламыз. Енді оқу мақсаты вирустардың тіршілік жасуша формасы екендігін түсіндіру, сабақ мақсаты вирустардың құрылысы мен құрамын сипаттау, екіншісі вирустардың жасуша тіршілік иелеріне жататындығын түсіндіру. Енді бағалау критерий, яғни осы бойынша бүгін біз сіздерді бағалайтын боламыз. Вирустар туралы бұрыннан бар білімді пайдалану, вирустардың құрылысы мен құрамы туралы дұрыс сипаттау, вирустардың жасуша тіршілік иелеріне жататындығын түсіндіру. Осы сіздердің бағалау критерияларыңыз. Жақсы. Енді қазір сіздерге бағалау парағын беремін, әрқайсыларыңа. Ең алдымен топ басшысын сайлайық. Сіздерде топ басшысы кім болады? Сырым, сіздерде? Ақжол, иә? Жақсы. Так, жақсы. Әрқайсысы андағы қағазда біріншіден ат жөнін жазады. Аттарыңызды жазамыз, есімдеріңді. Одан кейін өз-өздеріңізді ақырындап сабақ барысында тапсырмалар орындағаннан кейін бағалап отырамыз. Жақсы ма? Максималды балл бізде 5 балл. Так, үй тапсырмасын уже қоюға болады. Так, келесі. Енді сабағымызды бастамас бұрын сабақты ашып алайық. Бірінші сұрақ, вирустар тірі ағзаларға жата ма? Жалпы вирустар туралы не білесіздер? Өте ұсақ. Жақсы. Енді олар тірі ағза ма, әлде өлі ағза ма? Біз биологияда нені зерттейміз? Тірі ағзалар. Сонда вирусты зерттейміз бе? Иә, сонда ол тірі ағзаға жата ма? Жақсы, яғни ол тірі ағзаға жатады. Келесі, вирустар қай патшалыққа жатады, өсімдіктер немесе жануарға ма? Әлде басқаша ма? Басқаша. Яғни вирустар бізде жеке патшалық болып есептеледі. Жақсы, бұны біз өткен тақырыпта өткенбіз. Енді тақырып вирустар тірі организмдердің ішіндегі жасушасы тіршілік иесі. Вирус латын тіліне аударғанда жануар у немесе у деген мағына береді. Енді вирустардың бізде жалпы өте қарапайым ұсақ организмдер. Олардың 200-ден астам түрлері бар. Және де олардың мынандай қасиеттері бар. Бірінші, олардың микробтардан да өте ұсақтығы. Екіншісі, соның салдарынан бактериялар өтпейтін сүзгілерден олардың өту қасиеті. Үшіншісі, оларды қолдан жасалған қоректік орталарды өсіреді. Төртіншісі, тек тірі клеткада ғана тіршілік ете алады. Бесіншісі, түрлі тірі структурасы алдын ала бұзылып, ұнтақталған ткандерде немесе жасушаларда, ұлпаларда оны жаңағы өніп өсе алатындығын қабілеті бар. Және алтыншысы, кейбір вирустардың кристалл түзету қасиеті бар. Яғни спора түзу қасиеті. Енді осы вирусты ашқан ғалым кім екен? Қай жақтың ғалымы? Орыс ғалымы. Енді ол не деп сипаттаған? Кім оқиды? Ибрахим? Ол 19 ғасырдың соңында темекі теңбіл ауруын зерттеп, ол аурудың қоздырғыштары бактериялардан да ұсақ тіршілік иесі деп атаған. Жақсы. Енді вирустардың сипаттамасы бар екен болды. Яғни мұны бізде вирустың құрылысы, сипаттамасы, жасушалық құрылымы жоқ. Яғни вирустарда не болмайды екен? Жасушасы болмайды. Бактерияда бар ма жасуша? Бактерияда бар, жақсы. Бір ғана нуклеин қышқылынан тұрады. Жеке метаболизм жоқ. Метаболизм дегеніміз ас қорыту процесі. Жеке өзінің ас қорыту процесі жоқ. Өз алдына көбею мен дамуға қабілетсіз, ішкі паразитке жатады, және де басқа тірі ағзалардың жасушасына паразит енген кезде ғана тірі ағзаның белгілерін көрсетеді. Яғни жай күйде ол тыныштық күйде болады. Егер тірі ағзаның ішіне енген кезде ол тіріле бастайды да көбейе бастайды. Яғни бұл бізде вирустың негізгі сипаттамасы. Енді мұнау бізде вирустың темекі теңбілінің жаңа мысал ретінде көрсетілген вирустың структурасы. Яғни неден тұрады екен? Нәрмузы бар, ДНК жіпшесі бар екен, және РНК-сы бар. Одан басқа нуклеин қышқылдары кездеседі ішінде.
Так, енді бізде келесі осы вирустың ерекше бір тобы қалай аталады? Бактериофаг. Яғни бактериофагтың қызметі қандай? Ол жаңағы бактерияның ішіне ену қасиеті бар. Яғни вирус алып бактерия бізде өте ұсақ, вирус одан да ұсақ, және де жаңа вирус бактерияның ішіне кіру қасиеті. Яғни бұл ол бізде бактериофагтар деп атайды екен. Так, келесі. Мынау бізде вирустың түрлері. Бір-бірінен айырмашылығы бар ма? Иә. Мынау қандай? Endemik tengili virusu, bakteriyofag, Иә. итис-спид вирусы, итис вирусының ішкі қаласы. Жақсы. Енді адам аурулар, яғни адамға жұғатын аурулар, жұқпалы аурулар осы вирус жолдарымен берілетін. Қандай аурулар бар екен? Герпес, Герпес деген бізде ерінге шығатын ұшық. Келесі. шошқа тұмауы, Одан кейін. ВИЧ, гепатит, Және де- вирулный Жақсы. Осы аурулар жаңағы вирустар тарататын негізгі паразиттік аурулар болып есептеледі. Енді жаңағы біз топқа бөліндік, үй тапсырмасы тексерген кезде, енді топқа бөлінгеннен кейін біз екі топқа екі тапсырма береміз. Так, сіздердің топтарыңыз аты қалай аталады? Бактериофагтар, сіздерде вирусология. Вирусология ғылымы сіздерге тапсырма. Сіздер вирусты зерттейсіздер, яғни оның құрылымы қандай, ашқан ғалым жазуға болады, немесе бір кластер жасауға болады. Түсінікті ме? Вирус туралы кластер. Бактериофаг, сіздердің негізгі қызметтеріңіз именно осы бактериофаг қандай, яғни тіршілік формасы қандай, қалай бактерияның ішіне енеді, қандай қызмет атқарады. Ол осы сіздердің формасы. Қазір мен сіздерге так, мынаны қолданамыз. Жеті минут уақыт береміз, жақсы ма бұлар? Уақыт кетті. Алло, телефон қойсайшы. Сұрақтарыңыз бар ма? Болса сұрап отырыңыздар, жақсы ма? Кластерге қысқа да нұсқалған жақсы ма? Ең негізгі деген екінші атау Өзінің? Бірінші фактор, екінші фактор. Вирустағы өзіндіктегі белгілі жаңалығы факторда. 5 минуттан алды ғой. Өзіндік фермент өзіндік жүйесі бар.
Барлығымыз қатысамыз Юрстың құрылысын өңдексте. Bir-birimizni tundaymiz. Bizga birinchi viruslar tug'ishadi.
Çıkamız. Жұмыстар. Сау болыңыздар. Тез қане. Жоқ, сіздер тыңдайсыздар, сосын олар отырады, сіздер оларды тыңдайсыздар. Қане, тез таққа. Барлық топпен шығамыз. Так, мен жағында шығыңыздар, біреуге. Вирус бөлшегінің құрылысы бірінші нәрвуздық қабықшасы, капсид, ал екінші нуклеин қышқылы. Вирус аденовирус деп бөлінеді. Және де вирус шешек вирусы болады, темекі, мозаика санының вирусы, және де ұшық вирусы болады. Жақсы, вирустың түрлері, келесі қалғандар. Жалғастырамыз. Айтсаңыз. Вирусты ойлап Ашқан. Ивановский, ол одан кезде жануарлы деп аударылады, вирустар, жасушалық Жақсы. Қалғандар. Сурет, кім салды? Алла. Қандай вирустың түрлерін салдыңыз? Шешек, одан басқа темекі, теңбілі, және де тағы бар ма? Ұшық вирус, герпес. Жақсы, отырыңыздар. Екінші топ шығамыз, тезірек. Бұларда бактериофаг. Бактериофаг немесе фактор. Грек тілінен фагос сөзінен алды. Оның аудармасы жалма жұту. Ол өзінің кәдімгі жоғарғы молекулалы зат ретінде ұқсайды. Және бактериофагтың өсімдік ферменттік жүйесі бар. вирустың аурулар тұмау, кор, қызылша, оспа, Энцефалит, гепатит, құтыру. Оның көбеюі ол түрлі организмнің ішіне кіріп, ол көбейіп бастайды, оның ядросына барып, ол өзін солай көбейтеді. Яғни басында бір жасушаға еніп, ішіне кіріп, үздіксіз көбейе беретін қасиеті бар екен. Жаңа сурет соның сипаттамасы. Жақсы, отырыңыздар. Ал енді балалар, сіз тапсырма орындағаннан кейін демалу үшін видеоға назар аударайық. Ал топтық жұмысқа баға қоя беріңіздер. Так, ал енді видеоға мұқтаяқ қараймыз, жақсы ма? Вирус сөзі «у» дегенді білдіреді. Ол жануар, өсімдік пен бактерия клеткаларының ішінде ғана көбейетін биологиялық инфекция объектілері. Вирус геномның құрамына шынымен көбеюіне қарай бірнеше түрге бөлінеді. Қытайда анықталған COVID-19 коронавирустардың бір түрі.
Hazır men sizlerge жұптық жұмыс бізде Venn диаграмма берем. Екіден орындаймыз жұптық жұмыс. Так, сіздер үшілеріңіз бірге. Сіздер екеуіңіз бірге. Так, бұл Venn диаграммада сіздерде бактерия мен вирус патшалығы. Бактерия патшалығын өттік пе алдыңғы сұрақтарда? Өттік, барлық естеріңізде бар. Вирус патшалығы және ұқсастығын жазасыздар. Айырмашылықтарын вирус патшалығына жазамыз. Регламент 5 минут. Тезірек болады. Тез. Тез жаңа видеодан алған ақпарат жазылу. Төрт минут қалды. Тез. Бактерияның формасына айырмашылығы болды. Қасиеттері болды, қандай қасиеттер? Қайда бір өнеркәсіпте тамақ несінде қолданылды? Солардан болды. Bir minut kaldı. Так, жақсы. Уақыт бітті. Бастай берген сырым. Бастай қойыңыз. Вирус патшалығы мен бактерия патшалығының ұқсастықтары неде? Так, бастай қойыңыз. бактерия патшалығының вирус патшалығының ұқсастықтары ауру тудырады және өзіндік пайдасы бар. Жақсы, екеуінің де пайдасы бар. Одан басқа бар ма? Кім жазды? Тағы ұқсастығы бар ма вирус пен бактерияның? Сырым? Екеуі де кішкентай көзге көрінбейді, тек электронды микроскоп арқылы көрінеді. Жақсы. Және де бір-біріне ауру туғызады. Және екеуі де ауру туғызады. Жақсы. Келесі, бактерия патшалығы туралы кімдер? Алтын жаш. Жасушалар бар, өте кішкентай көзге көрінбейді, таяқшалар тәрізді. Таяқша тәрізді мағынасы. Тағы да бар ма? Бар. Жақсы. Так, кімнің тағы не болсын бактерия патшалығы? Талшықтардың бөлмегін қозғалады, оның таяқша тәрізді, шар тәрізді, еріді, спираль тәрізді түрлері бар. Бактерия термині бактериум таяқша сөзден шыққан, оны зерттейтін ғылым микробиология. Жақсы. Інжу? Не айта аласыз бактерия туралы? Төрт формасы бар, және бактериум таяқша деген мағынаны береді. Жақсы. Барлығына түсінікті, бактерия тақырыбы. Келесі вирус. Айсұлу. Адам ішінде қалыпты ауруларды туғызады,
ол жануар деген мағынаны білдіреді. Олар формасына қарай, тіршілігіне, сипаттауына қарай өте ұқсас келеді. Мысалы, коронавирус шашу басталуы олардың аттары олардың пішініне және сипаттамасына қарай қойылған. Олар тек электронды микроскоппен ғана көруге болады. Оларды әлі зерттелмеген жер ғаламшарында мыңнан немесе одан көп астам түрлері бар. Жақсы. Тағы бар ма қосарлар? Сыр? Вирус аталымына және де олардың жасушасы жоқ. Вирустар өз ішінен аденовирус, теңбілі, шешек вирусы, ұшық вирусы, деп вирустар бөлек, және кор, оспа, жеп, спид деген аурулар вирустар болады. Жақсы. Так, осымен болды, барлығына түсінікті, бағалы парағына әркім өзіне бағасын қойып шығады. Так, келесі. Бізде жеке тапсырмалар. Жеке тапсырмалар бізде әрқайсыларың жеке орындайсыздар. Осы қағаздың ішіне. Бұл тапсырмада сіздерде вирустың қасиеттері жазасыздар. Қысқа да нұсқа. Қандай қасиеттері айтылды? 5-6 қасиеті бар, соны жазамыз. Вирусты ашқан қалында астына жазамыз. Сіздерде вирустың бактериофагтың суреті тұр. Соның құрылысы неге тұрады? Ішінде не бар, соны жазу керек. Түсінікті ме? Сіздерге сәл күрделі тапсырма. Так, жақсы. Регламент 3 минут. Тез. Сіздерде құрылысы, сіздерде бактерияның қасиеті. Екі минут. Так, осымен уақыт бітті осымен. Жақсы. Бастаймыз. Азиза, вирустың қасиеті. Онда жасуша жоқ. Вирус қауымы күресу өте қиын. Және әр вирус ДНК-мен РНК-ның аздаған мөлшерінде. Жақсы. Алтыншы сізде қандай? Жасушалар жануарлар мағынасы береді, ауру тудырады. Жақсы, екі жан. Жануар ұлы деген мағына. Екі жан сізде? Вирустың қасиеттері жануар ұлы деп мағынаны білдіреді. Вирустық аурулармен күресу өте қиын, қасиеттен тұрады. Өлген жасушаларды басып шығып, бәрі жаңадан басталады. 5-сін жазып. Жақсы. Сыр? Жазбаған, айтпаған нәрсені айтыңызшы. Вирустың қасиеттері жануар ұлы деп аталады. Біздің жерде ақтары болады. Тірі ағза каспиттен тұрады. Жақсы. Ашқан қабы? Демек, Жақсы. Сіздерде келесі топ.
Virus құрылысын атау керек. Аденовирус, Иә, бұл бас жағында, иә, жақсы. Тағы да? Шешек вирус. Жоқ, вирустың түрлері. Бізге керек мына вирустың құрылысы. Нуклеин қышқылы. Нәрвес қабықшасы. Аха. Капсид. Капсиді болады. Және мынау аяқтары, иә? Жақсы. Құрылысы мен қасиеттері түсінікті ғой, иә, барлығымызда. Жақсы, енді сабағымызды қорытындылайық. Вирустың пайдасы бар ма? Жоқ. Негізінен зияны көп, бірақ пайдасы бар, иә? Қандай пайда болды? Вирусты әдейі енгізіп, рак ауруына қарсы жаңағы күрес жасауға болады, иә? Яғни әрбір жасушаның бұзылу қасиетіне байланысты. Неліктен оларды жасушашілік паразит деп атайды? жасушаға енеді да сол жерден Жақсы. қоздырады. Вирустық аурулардың жұғу және таралу жолдары не? Қандай? Иә? Ол вирус жұқтырған адаммен жақын сөйлесу, Иә. паразиттер бар, тамақтар жеу, Иә. қоқыс жеуге, қоқыс, ауа. Жақсы, түсінікті. Төртінші, вирустарды паразиттердің пайда болуы мүмкін бе? Вирустардан паразиттер пайда болуы мүмкін бе? Жақсы. Осымен енді сабағымызға кері байланыс жасайық, рефлексия. Қазір топ басшысыға беремін. Сіз ақыласыз және сұраққа жауап бересіз. Тұрамыз? Иә, тұрамыз. Енді нақтырасыз. Айналды. Үстінде. Бүгінгі тақырыпты басқа достарыммен бөлісесің бе неге? Иә, мен бөлісемін, себебі менің достарымда да осындай қызық ақпараттар бар. Жақсы, сіздерден топ басшысы. Сұрақ? Жаңа білім пайдалы болды ма? Иә. Меніңше бүгінгі сұрақ жаңа білім пайдалы болды деп ойлаймын, себебі вирустың құрылысын, вирус қандай болып бөлінетінін білдім. Жақсы. Енді бағалау парақшасына бағаларыңызды қойдыңыздар ма? Иә. Аха. Енді қазір сіздерге бұл ағашты беремін, әрқайсыларыңызға. Мұнда сіздерді суретте көңіл күйлеріңізді қандай әсер алдыңыздар, соны белгілейсіздер. Осы ағашта. Жақсы ма? Иә, сабақтың басында қандай болды, сабақтың соңында қандай болды. Сосын артына бойысты, сол нені. Фломастер бәрі бар балалардың. Так, жақсы. Бағалау парақтарын маған тапсырамыз. Сабақ осымен аяқталды. Үй тапсырмасы бізге соңғы осы өткен тақырыпқа қысқаша конспект жазу. Сабақ түсінікті ме балалар? Жақсы, сау болыңыздар. Қане, маған тапсырыңыздар.